Армысыздар, құрметті телекөріміндер, әдеттегідей Қазақстан Ақтау телеарнасының эфирінде әртенбіде өтер прокурор уақыты. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырымыз, яғни бұл мұнайлы ауданындағы жағдай. Оның ішінде мұнайлы ауданы бойынша әлеуметтік экономикалық саладағы заңдылықты қадағалау төңірегінде бүгін біз әңгіме өрбітетін боламыз. Ата заңымыздың бірінші бабында айтқандай, яғни Қазақстан Республикасының ең қымбат қазынасы адам және адам өмірі, құқықтары мен бостандықтары. Олай болса, азаматтардың конституциялық құқықтарының сақталуын қадағалау сіздің ауданда қалай? Осыдан бастасақ. Қош келдіңіз дейміз. Бүгін біздің студиямызда қонақта, яғни мұнайлы ауданының прокуроры, әділет кеңесшісі Болат Әлжанұлы Жүсіпбеков. Қош келдіңіз. Сәлеметсіздер. Ал әңгімемізді бастасақ. Мұнайлы ауданының прокуратурасы басты назарды мемлекеттік органдар алдындағы заңдылықты мүлтіксіз орындау мен қылмыспен күрес жүйесін жетілдіру барысында мәселелерді шешуге аса назар аударып келеді. Әлеуметтік экономикалық саладағы іс-шаралар аудан көлемінде болып жатқан жағдайлармен айқындалып отырады. Біз қадағалау қызметін бас прокурордың белгілеп берген басым бағыттары бойынша мейлінше жоғары деңгейде жүзеге асыруға ұмтылудамыз. Жаңа өзіңіз атап өткендей, Қазақстан Республикасының ең қымбат қазынасы адам және адам өмірі, құқықтар мен бостандықтар болып табылады. Ол біздің ата заңымыздың бірінші бабында нақты көрсетілген. Осы азаматтардың құқығын сақтау саласы бойынша аудан прокуратурасы мен осы жыл басынан бері 8 айдың қорытындысында 8 мыңнан астамның азаматтың құқығы қорғалды, конституциялық құқығы. Мысалы, оған тоқтап өтетін болсам, аудан көлемінде аудандық тұтынушылар құқығын қадағалау басқармасының мамандарының қатысуымен қыс мезгілінде орта мектептердің жылумен қамтамасыз етуі барысында жүргізілген тексеру барысында біздер оқушылардың температуралық режимге сай келмейтін сабақ дәрістерін жүргізіліп жатқандығы анықталды. Прокурорлық ықпал ету нәтижесінде тексерудің қорытындысымен температуралық режимге сай келмейтін сыныптық бөлмелерде оқып жатқан жасөспірімдерді жылы бөлмелерге ауыстырып, олардың сабақтарын ары қарай жалғастыруға мүмкіншіліктер жасадық. Яғни бұл өз сіздердің тараптарыңыздан жасалып жатқан іс-шаралар, яғни қадағалау бағыты бойынша, мысалы, бірі бірегей деп айтуға болады. Оның ішінде жалпы жаңағы сіздер барлық сала бойынша қадағалау тексеріс жұмыстарын атқарасыздар ғой. Әрине, біз тоқталып өткен мәселенің бірі ол жасөспірімдердің мектептік жағдайдағы олардың конституциялық құқығының қорғалуы мәселесі бойынша жүргізілген тексерудің бір шарасы. Одан басқа біздің енді аудан көлемінде жүргізіліп жатқан іс-шаралар бойынша айта кететін болсам, біздің енді елбасымыздың өз жолдауында жеке кәсіпкерлердің құқығының нұқсан келмеуіне және оларды қорғау тапсырған болатын. Бұл енді қазіргі таңдағы кәсіпкерлік деп айтып кетейін, әңгімеңіз өлгенде, бұл өзекті мәселенің бірі. Яғни кәсіпкерлерді жаңағы жоспардан тыс тексеруге тыйым салынған, мысалы, соның азайтылуы, осыған тоқталсаңыз болады жалпы. Қазіргі таңда ауданның прокуратурасының тарапынан кәсіпкерлердің құқығына қол сұғатын заң бұзушылықтың алдын алу мәселелері бойынша бірқатар жұмыстар жүргізілген. Өткен жылда да, осы жылда да бұл бағыттағы жұмыстар жалғасуда. Өткен жылы біздер прокуратура органдарының тарапынан заңсыз тексерудің алдын алу шаралары бойынша іс-шаралар жүргізілген болған болса, биыл елбасының 1 сәуірде күшіне енген жарлығына байланысты кәсіпкерлерді мүлдем тексеру мәселесі тоқтатылған болатын. Алайда біз кәсіпкерлердің құқығын қорғау мәселесі бойынша жұмыстар жалғасуда. Бүгінгі таңда заңсыз тексеру мәселелері бойынша жалпыламай біз мобильдік топ құрып аудан көлемінде оған өздеріміздің аудандағы мобильдік топтың телефондарын біздер бұқаралық ақпарат құралдары арқылы және көшедегі билбордтар арқылы біздер өздеріміздің телефондарымызды барлығын бергенбіз. Кәсіпкерлердің арасында шенеунік және кәсіпкер атты жүргізіліп жатқан шараларды біздер оның барлығын кәсіпкерлерге түсіндіріп жеткізгенбіз. Ол мәселелер бойынша біздерге мобильдік топтарға қоңыраулар шалынды, заңсыз ол жерлерде тексерулер анықталды.
тексеру қорытындысымен заңсыз тексеру шараларын жүргізілген мемлекеттік органдардың қызметкерлері тәртіптік жауапкершілігі шешілді. Өткен жылдары мемлекеттік органдардың тарапынан болды ондай жағдайлар, заңсыз тексеру тағайындау немесе заңсыз тексеру жүргізу мәселелері. Ол біздің тарапымыздан заңсыз тексеру жол кесіліп, тәртіптік жауапкершіліктері шешіліп, кінәлі тұлғалардың азаматтардың конституциялық құқықтары қорғалып, кәсіпкерлік тарапында. Әрине, енді бұл біздің шектеліп отырған жұмыс емес кәсіпкерлермен. Әр кезде біз олармен дөңгелек үстелдерде кәсіпкерлерді қандай мәселелері бар толғандырып жүрген, осы мәселелер бойынша біздер олармен тығыз жұмыстанудамыз кәсіпкерлермен. Қазіргі таңдағы енді өзекті бір мәселе осы кәсіпкерлердің тарапынан, мысалы шағым арыздар түскенде көптеп кездесетін қайтыры мысалы мәселенің. Кәсіпкерлерде ешқандай қиыншылық жоқ. Біздің олардың кедергілері бар ма, бір кездесетін мысалы осы тараптардан, әкімшілік тарапынан болсын, әкімшілік тарапынан кедергілер болады. Бізге арызданған жағдайларда біз олардың құқығын қорғауға жұмыстанамыз. Айта кететін жай, 3 жылдан бері қарай бізге өзінің заңды жерін ала алмай жүрген арызданушы болған. Комиссияның қорытындысымен, жер комиссияның қорытындысымен жер белгіленіп берілген, алайда әртүрлі себептермен өзіне комиссияның белгіліп берген жерін ала алмай жүрген азаматшаның прокурорлық ықпал ету актісінің негізінде біздер кәсіпкердің құқығын қорғап, бүгінгі таңда кәсіпкер өзіне тиесілі жерді алып, емден бүгінгі кәсіпке қолайлы ісін жалғастыруды сол жерде. Осының себебі неде болып шықты мысалы, нәтижесі қандай болғанда? Тексергенде мысалы, кінәлі кім, қай тарап, не себептен болып отыр, орын алып отыр ондай жағдай? Бұл орын алған жағдай біздің аудандық әкімшіліктің тарапында бір кемшілікті айтуға болады. Ол жерде тұрақтылық жоқ жұмысшылардың арасында. Жас мамандар келеді, жас мамандар келіп бүгінгі алған құжатты ертеңгі өзінен кейін келген жұмыскерге тапсырмай кетеді. Сол себептерден оны жаңағы кәсіпкердің уақытысында өз құжатты қолына алмай қалған деректері анықталды. Сол себептен де осы себептен біздердің жағы немқұрайлықпен қарағанның арқасында. Енді түсінікті, жаңа сіз жалпы сала бойынша қадағалау жұмыстарымен айналысасыздар. Соның бірі жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, мысалы жасөспірімдердің қазіргі мектептегі жағдайы көрдіңіз, өзіңіз тексердіңіз, оның ішінде жаңағындай деректер анықталып отыр. Мысалы өте салқын бөлмелерде сабақтарын өтіп жатқандығы, оның нәтижесі шықты. Мысалы ол бөлмелерді сіздер жаңа кабинеттер, дейміз, класстарын енді жауып отырсыздар, өздерінің жаңа тиісті шараларын қолдандыңыздар, мысалы жауапкершіліктерінге тартылғаны бар мысалы. Ал енді біздің бала болашағымыз дейміз ғой, енді осы мектепке дейінгі балаларымыз бар. Қазіргі таңдағы өте бір өзекті мәселенің бірі бұл, барлығына да белгілі деп айтуға болады, бұл балабақшаға үйіндегі мектепке дейін жастағы баласын орналастыра алмау. Яғни мысалы дүниеге келгеннен бастап оны кезекке тұрғызады атана, және ол қалада да ол жағдай орын алып отыр. Мысалы ол барлық жерде бар, осы Маңғыстау өлкесі бойынша айтатын болсақ, бұл сіздердің аудандарыңызда ондай арыз шағым түсуде деген хабар бар. Жалпы осы бойынша не айта аласыз, мысалы ата ананың тарапынан ол бала дүниеге келгеннен бастап кезекке тұрады, бірақ қандай да бір себептермен, мысалы мүмкін орын болмас, мүмкін жаңағы балабақшаның аздығынан болар, олар 5 жасқа келгенде мүмкін біреуінің кезек келіп атады, тіптен кезек келмей мектепке дейінгі жүре беретін балалар болады, кездесетін. Осыған байланысты не айтар едіңіз сіз, тоқталып өтіңізші осыған? Қысқаша тоқталып өтейін. Қазақстан Республикасының көлемінде балапан бағдарламасы қазір бізде бар. Осы балапан бағдарламасы бойынша елбасының қойған тапсырмасы бойынша 100% балаларды балабақшамен қамтамасыз ету мәселесі қойылған. Бүгінгі таңда Мұнайлы ауданында мемлекеттік 8 балабақша бар, одан басқа 11 жекеменшік балабақша бар. Енді мемлекеттік балабақша аз, жекеден дейсіз ғой сонда. 280 орындық балабақшалар бар, және 110 орындық мемлекеттік балабақшалар бар. Оның барлығына бірдей балалармен қамтамасыз ету мүмкін емес, орналастыру. Ол жағында да бізде үлкен бір проблема бар. Балапан бағдарламасын біз... Не себепті? Мүмкін сіздегі тұрғындардың көптігінен шығар?
Тұрғындардың саны бүгін... Балалардың санының көптігі, мысалы, шаққанда. Статистикалық есепке сәйкес, тұрғындардың саны 122 мыңнан асты. Ашылған кезде аудан 47 мың адамның санын болған, бүгінгі таңда 122 мыңнан астамын деп есептеп отырмыз. Алайда статистикалық емес мәліметтерге сай тоқталатын болсақ, 150 мыңнан асып отыр халықтың саны. Бүгінгі таңда бала бақшада есепте тұрған 2 мыңның есебінде бала есепте тұрса, оның 700-і осы жылғы бала бақшаға орналастырылды деген есеп беріп отыр аудандық әкімат тарапынан. Әкімшілік тарапынан берілген есепті біз ұдайы жүргізудеміз, тексеру. Балалардың кезегінің қозғалысы бойынша. Енді бұл жерде біздер балаларды орналастырудың кезегінен заңбұзушылық деректері анықталған жоқ. Алайда бала бақшаның жетіспеу проблемасы бізде жалғасып отыр. Ол мәселені шешу мәселесінде Қызылтөбе, Атамекен, Елді мекендерінде аудандық әкімшілік тарапынан бала бақшалардың құрылыстық сметалық жобалары жасақталынуда бүгінгі таңда. Ол келесі жылғы 2015 жылға салу мәселелері көтеріліп тұрғандығы белгілі бүгінгі таңда бізде. Жыл сайын білім бөліміне бөлініп отқан қаражатты біздер жеткізу мәселесін қарап отырмыз. Оның балалардың әрине олардың жаңағы тоқталып өткенде оларды оқу орындарындағы жылумен қамтамасыз ету, білім саласындағы оларды оқулықпен қамтамасыз ету мәселелері болды. Біздің өз тарапымыздан ұсыныстар енгізілді. Болды жаңағы оқулықтар жетіспеушіліктер деректері анықталды. Оқулықтар жетіспеді, ол да конституциямен белгіленгенде білім алуға барлық жағдай жасалыну керек. Біз жасалыну керек, яғни жасалған деп те басшыларымыз өздерінің сұхбатында беріп жатады. Барлық жағдай жасалған, оқулықтар жеткілікті, бірақ дегенмен де былай барып қарасаң, ата-ана ретінде қарасаң да жетіспей отыр. Оқулықтың жетіспеу деректері бар әрине. Біз өткен жылы тексеру қорытындысымен облыстық білім басқармасына, аудандық әкімшілік тарапына біздер өздеріміз ұсынысымызды бердік. 42 айының басында оқулықтар жетіспеушілік деректері анықталды, алайда жергілікті бюджеттен қосымша қаражаттың қаралып, сол қайта оқулықтарды жеткізу мәселесімен біздер азғантай уақытта қол жеткіздік соның оқулықтармен қамтамасыз ету мәселесіне. Ол мәселе біздің назарымыздан тыс қалған жоқ, биыл да ол жұмыс жалғастырылады. Қаншалықты оқушылардың оқулықпен қамтамасыз етіліп отырған жөнінде. Жақсы, рахмет. Енді Болат Әлжанұлы, өзіңізге белгілі олар жақын арада мына бүкіл бұқаралық ақпарат құралдарында да жүр деп айтуға да болады. Берілді, мұнайда ауданда бір оқиға орын алды. Бұл кішкентай бір жастағы баланың жағдайы, яғни ата-анасының ешқандай бір жаңағы тарапынан мүлдем қараусыз қалған бала. Бесікте байлаулы қалған дейді. Әр жақ әртүрлі айтады мысалы. Екіншісі айтады, мысалы ата-анасының берген сұхбатына қарасаң, ата-анасыныкі дұрыс болып көрінеді. Ол жаңағы қалай айтсам екен, құлап қалды, құлатып алды, байқамай деп айтып жатады. Екіншісі айтып жатады, ол мүлдем қараусыз анасының тастап кету себебіне байланысты. Түрлі енді әңгіме бар ол жерде. Осыған бір өзіңіз тоқталып кетсеңіз, осының жағдайы қалай болып жатыр қазіргі таңда? Иә, Марза Бекнұр деген жасөспірімнің қараусыз қалған жөнінде 30 тамыз күні аудандық ішкі істер бөліміне хабарлама келіп түскен. Оны ауруханаға орналастырғаннан кейін аудандық ішкі істер органдарының тарапынан алдын ала тексеру жұмыстары жүргізілген. Тексеру қорытындысымен ата-анасының өз деңгейінде қарамаған жөнінде әкімшілік жауапкершілікке тартылған жөнінде бүкіл бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланды. Ал біз өзіміздің тарапымыздан тексеру барысында болған оқиғаны бала анасы баласын қараусыз қалдырып кеткен тамыз айында, оның шілде айында қалдырып кеткен, одан кейін әкесі өзі балаға қарай алмайтын жөнінде, ол баладан ешқандай өзіне алғысы келмейтін жөнінде өкілетті органдарға арызданған. Алайда арасында 2-3 күн уақыт салғаннан кейін өзім қараймын деп баланы алып кеткен. Баланы алып кеткеннен кейін өкілетті органдар тарапынан дер кезінде жұмыстар жүргізілмей қалған. Бүгінгі таңда баланы қауіпті жағдайда қалдыру дерегімен біз қазір қылмыстық іс қозғадық.
42 айының 8-інде біздің тарапымыздың қылмыстық кодексінің 137-ші бабымен көзделген жауапкершілігі көзделген қылмыстық іс қозғадық. Қазір енді баланың әкесіне қатысты құжаттар жиналуда. Сезікті ретінде біздер барлық құжаттарды осы әкесіне қатысты, анасына қатысты біздер құжаттар жүргізілуде. Тексеру қорытындысымен, қылмыстық істің қаралу қорытындысымен біздер бұқаралық ақпарат құралдарында оның нәтижесін жариялаймыз. Негізінде бала... Жалпы енді осыған тек әкімшілік жазамен шектеліп қалған. Шектеліп қалған, бірақ біздің тарапымыздан қылмыстық іс қозғалды. Қозғалып отыр. Яғни ата-анасын жауапкершілікке тарту жөнінде. Осының нәтижесі қай кезде, қандай мерзімде шығады, қанша алықты оқылады? Негізі, екі ай мерзімде шешім қабылдану керек, бірақ біз жақын арада бұл іс бойынша шешім қабылдап, нәтижесін бұқаралық ақпарат құралдарына жариялаймыз. Өте дұрыс екен. Олай болса, келесі сауалға көшсем, енді мына медицина саласына тоқталғым келіп отыр. Осы мұнайлы аумағындағы, яғни аудан аумағындағы халықтың денсаулық сақтау саласында және тегін медициналық көмек көрсету жұмыстарының деңгейі қалай? Қазіргі таңда тоқталып өтсеңіз осыған. Бүгінгі таңда біздің аудан прокуратурасымен бұл іс-шаралар жүргізілуде жүйелі түрде. Өйткені азаматтардың құқығына тікелей қатысы болғандықтан сақталуына. Бұл өткен жылдары деректеріміз болды. Дер кезінде тегін медициналық дәрі-дәрмектермен қамтамасыз етілетін азаматтарға мерзімінде берілмей қалған кездер болды. Өткен жылы біздің жедел жәрдем көрсету дәулет телеарнасы бойынша біз оның жұмысын тоқтаттық. Прокурорлық ықпал ету акциясының нәтижесінде өткен санитарлық нормаларға сай келмеді. Біздің берген ұсынысының нәтижесінде ол бүкіл кемшіліктердің барлығы жойылып, қазіргі жедел жәрдем көрсету станциясы дәулет поселкесі бойынша өз қалпына келтірілді. Негізінде енді азаматтардың дер кезінде берілетін дәрі-дәрмектердің, оларға көрсетілетін көмектердің дер кезінде көрсету мәселелері біз әр уақытта қадағалаудамыз. Азаматтардың құқығы бұзылмау мақсатында осы жұмыстар жүргізілуде бізде. Жалпы осындай дер кезінде көмек көрсетілмей қалып, мысалы, жаңа дәрі-дәрмектің бар деген дәрі-дәрмектің болмай шығу жағынан тараптан, халықтың тарапынан мысалы арыз шағымдар бар ма түсіп жатқан? Бізде арыз шағым жоқ ол бойынша, бірақ біз өз тарапымыздан азаматтардың денсаулығының сақталу конституциялық құқығының бұзылмауы үшін өзіміз шаралар атқарып отырамыз, тексеру жұмыстарын. Сол себептен біз ол заң бұзушылыққа арыздың алдын алып жұмыстанып отырмыз. Енді тағы бір білім саласына дағы сауалға көшкім келіп отыр қайтадан. Мұнайлы ауданы бойынша бұл біраз уақыттан бергі қозғалып келатқан өзекті мәселенің бірі. Бұл ауылдағы жаңа ауданның балалары қалаға қатынап оқитын мектеп жасындағы балалар. Осыған сіздердің бір тараптарыңыздан қандай да бір ықпал бар ма, тигізіліп жатырған? Қандай деңгей қазіргі таңда? Жылдан жылға мысалы жаңағы басшылардың тарапынан берген сұхбатында айтып жатады, шешіп жатырмыз осы мәселені. Мектеп салынып жатыр, салынайын деп жатыр, осының мәселелері қазір жеңілдеді деген сияқты. Осыған тоқталсаңыз бір. Жергілікті атқарушы органдармен беріліп жатқан сұхбаттар негізінде ол рас, қамтамасыз етіп жатыр. Осы соңғы 2 жылдың ішінде 4 орта мектеп 1200 орындық 960 орындық мектептер пайдаланысқа берілді. Осы өткен жылы берілген мектептердің пайдалануға берілген мектептердің нәтижесінде тасымалда оқитын балалардың саны 7000-нан 2000-ға дейін азайды деген бізде ақпарат бар. Қазіргі таңда Атамекен селосында құрылыс жүргізіліп жатыр. Одан басқа тағы да 2 мектептің сметалық жұмыстары жүргізіліп жатқандығы бізде ақпараттарымыз бар. Енді осы халықтың санының өсуіне байланысты да балалардың да саны өсіп отыр. Осы мектеппен қамтамасыз ету салаларындағы біздер мектептердің олардың сапасына мән берудеміз құрылыстан кейін. Олардың жағы қаншалықты жобада, сметалық жобада көрсетілген жұмыстар атқарылды ма, атқарылған жоқ, оның да барлығын қарап отырмыз. Біздің адай назарымызда ол қазір енді Атамекен басқұдық селосындағы азғантай балалардың саны
тасмалда болқылталуыда, а қалған енді негізгі 70-80% балалардың нақты мектеп орындарына орналастырылды. Оның алдын алу, балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету шараларынан аудандық прокуратурадан жергілікті атқарушы органдарға бірнеше рет хаттар жолданды. Оның да себебі бұл мүмкін деген өзім тұжырымым бар, өйткені біздің де тарапымыздан ол мәселе назардан тыс қалған жоқ. Сонда рахмет. Енді қазіргі таңда тағы бір облыс көлемінде айтатын болсам, мүлдем түзбеушілік. Осыған тоқтасақ, осы мүлдем түзбеушілік атты ұсақ құқық бұзушылықтарға қатысты қазір өте көптеген іс-шаралар өткізіліп жатыр осы қала аумағында, жалпы облыс көлемінде. Ал сіздердің Мұнайлы ауданындағы іс-шаралардың өткізіліп жатқан жұмыстарының деңгейі қандай? Мүлдем төзбеушілік бұл шара мемлекеттік шара, бүкіл Қазақстан аумағында атқарылуда. Мұнайлы ауданында бұл шаралар бойынша өзінің іс-жоспары бекітілді. Аудандық әкіммен, прокуратурамен және ішкі істер органдарымен жоспары бекітіліп, қазір жүйелі түрде оның жұмыстары атқарылуда. Халыққа ол мәселені жеткізу үшін біздер аудандық әкімшілік тарапынан, біздің тарапымыздан іс-шараларды азаматтарды қатыстыру арқылы, бұқаралық ақпарат құралдарын қатыстыру арқылы, білім орындарында жасөспірімдермен бірге осы заңға кездесулер өткізіп, заңға түсінік жұмыстар жүргізілуде. Бұның негізгі соңғысында алатын нәтижеміз біздің құқық бұзушылықты азайту бұл шараның нәтижесінде. Ұсақ құқық бұзушылық төмен деген жағдайда біз қылмыс жасау деректерінде азаюын әкеп соқтыруы мүмкін деген сол шарада жасалып жатқан жұмыстар. Бүгінгі таңда әр елді мекендерге осы шаралардың жүргізіліп жатқан жөнінде аудандық әкімшілік тарапымен бірлесіп билбордтар ілінді. Және ақпараттық біздермен жұмыстар жүргізілуде әр елді мекендерде. Бүгінгі таңда енді біз нәтижесін күтудеміз бұл жұмыстың. Нәтижесі жалпы бар? Нәтижесі күнделікті енді тіркеліп жатқан, түсіп жатқан ақпараттардың нәтижесінде құқық бұзушылықтың төмендеуін байқауымыз керек. Бүгінгі таңда байқап отырмыз десек те болады. Жақсы, рахмет, өте жақсы. Енді сіздің аудандағы тағы бір өзекті мәселенің бірі бұл ауыз сумен қамту. Яғни қазіргі Ақбұлақ мемлекеттік бағдарламасына тоқталып өтіңізші қысқаша. Ауыз сумен қамтамасыз ету мәселесі енді өткір қойылып отыр деп айтуға да болады. Осы мәселе бойынша Мұнайлы ауданында жергілікті атқарушы органдармен қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Сіздің тарапыңыздан осы жаңағы, яғни Ақбұлақ бағдарламасы дедік қой, осы бағдарламаның орындауда атқарылып жатырған іс-шараларға тоқталсаңыз. Ақбұлақ бағдарламасы да бұл мемлекеттік шара. Бұл енді бастау үкіметтен алады. Біздің аудан тарапында да, әкімшілік тарапынан бұл іспен халықты ауыз сумен қамту мәселесі бойынша бірқатар іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Біздің енді мынау мемлекеттен бөлінген қаражатты тиісінше соны жеткізу мәселесін қарау, халықты жеткізіп отқан ауыз судың сапасын қарау былтырғы тексерулер нәтижесінде болды. Суды көлікпен тасымалдау нәтижесінде халыққа сапасыз ауыз су жеткізіліп отырған жөнінде біздер санитарлық нормаға сай келмейтіндігі жөнінде анықталған болатынбыз. Ол бойынша прокурорлық ықпал ету актілерінің негізінде халыққа ауыз суды сапасын көтеру мәселесінде аудандық әкімшілікке ұсыныстарымыз жолданды. Қазіргі таңда елді мекендерге ауыз су тарту мәселесі бойынша аудандық әкімшілік тарапынан іс-шаралар жүргізілуде. Біз енді оның жүргізіліп жатқан істерді қадағалаудамыз. Шешімін қаншалықты тауып жатыр, қысқаша айтқанда? Жергілікті атқарушы органдардың тарапынан ауыз су жеткізу мәселесі жұмыстанып отыр. Ол бүгінгі таңда көрініп тұр, сатып алу шаралары өткізілді, мердігер бар, жұмыс жүргізіліп отыр. Яғни енді жақын арада өз шешімін толықтай табады деген сенімдеміз, үміттеміз, Құдай қаласа. Біз сол жеткізілуіне қамтамасыз етеміз. Жұмыстанасыздар сіздер тараптарыңыздан да. Өте жақсы, рахмет, Болат Әлжанұлы. Бізге бағдарламамызға берілген уақыт осымен
тәмәм деп айтуға да болады, аз ғана уақыттар қалды. Сондықтан да алтын уақытыңызды бөліп келіп жатырсыз біздің бағдарламамызға, біздің тарапымыздан сізге алғыс. Яғни құрметті телекөрермендер, өзіміздің де түсірілім топқа алғыс айта отырып, біз сіздермен қоштасамыз. Келесі бағдарламада жүздескенше, сау, саламатта болыңыздар.